Шымкентте бір отбасы мүшелері газдан уланып, 3 жасар сәби қаза болды. Оқыс оқиға Нұрсат шағын ауданындағы тұрғын үйлердің бірінде орын алған. Қазір 2 тұрғын ауруханада ем алуда. Төтенше жағдайлар департаментіне хабарласқан ер адам пәтерде 3 адамның есі жатқандығын айтқан. 66 жастағы әйел мен оның 9 және 3 жасар немерелері су жылытуға арналған газ колонкасынан шыққан иістен уланған. 3 жасар қыз сүйерде оқиға болған жерде қайтыс болады да. Қалған азаматша, 54 жылғы азаматша мен 11 жылғы 9 жасар қыз ауруханаға алып келеді. Алдың кезде жағдайлары ауыр күйде болғанмен, бірақ қазір жағда палатаға шықты, жағдайлары дұрыс. Бұл бойынша үгіт-насихат жұмыстарын бізде үнемі жүргізіп, үнемі жұмыстар жасап отырамыз. Биылғы жылыту маусымынан бері қарай 9 оқиғасы орын алды, 11 адам қайтыс болды, 4 адам зардап шекті.